Таир Сулейменов 25 сәуірде кешкі 8-дер шамасында үйінен отбасымен бірге шығып кетеді. Бір сағат болар болмас уақыттан кейін пәтерінің астан кестен шығып жатқанын көріп зәресі қалмапты. Алайда ол үйге ұры түскен лезде түсінгенін айтады. Кешкі 8-ден 9:30 шамасына дейін үйімнің мына есігін әлдебіреулер бұзып ішке кірген. Олар жаңадан сатып алған ноутбукты, алтын әшекей бұйымдарды қолды қылыпты. Санасақ ол шамамен 700-800 мың теңгедей болады. Қазір құлыпты ауыстырдық, енді дабыл жүйесін орнатсақ деп отырмыз. Қызығы ұрлық болған сәт қабырғада ілініп тұрған бейне бақылау жүйесіне түспей қалған, ал камера иелері мұны электр энергиясының ауытқуымен түсіндіріпті. Қазірдің өзінде бейне камераның жұмыс істеп тұрғанын байқау қиын. Енді бейне камера кенет істемей қалғандықтан қылмыскерлерді анықтау қиынға соғып тұрған көрінеді. Қазір полиция қызметкерлері пәтерді тонағандарды таба алмай әлек. Жақын арада оларды міндетті түрде ұстаймыз деп жәбірленушілерді жұбатып отыр. Бостандық ауданында орын алған болатын, Розыбакиев көшесінде орналасқан үйлердің біріне үйлерінің жоқтығын пайдаланып ұрылар кіріп, жеке мүліктерін қолды қылған. Қазіргі таңда шекаралас көшелерде және аулаларда орнатылған бейнекамералардың барлық мәліметтері жіті талдануда. Ал бұл қаладағы Өзіп ауданында орын алған дәл сондай жағдай. Мына бейне суретті зардап шеккен тұрғын фотоаппаратына түсіріп алыпты. Алайда оның бейне камераға түсірілгенін анық байқауға болады. Мән-жайды анықтау үшін біз ішкі істер департаментіне жүгінген болатынбыз. Бірақ елге анық ақпар беру үшін орган тарапынан бейне жазбаны алу мүмкін болмады. Әу баста ертең береміз деген департамент қызметкерлері бүгін жазбаны өшіп қалыпты деп айдаспаннан бірақ шығарды. Ішкі істер департаментінің айтуынша, Жетісу ықшам ауданында байқалған ұрыларды тұрғындардың өз түсіріп алған. Алайда олар көрген ұрыны пагон таққандар әлі ұстаған жоқ. Наскен Байтлес, Валерий Таубалдиев, Алматы телеарнасы.